Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Бүгінгі қарастыратын тақырып құқық нормалары және нысандары. Осы тақырыпты қарастыра отырып, біз сіздермен жоспар бойынша екі сұрақты талқылаймыз. Құқық нормасының ұғымы және құрылымы. Құқық нормасы адамдардың тәртібінің ережесі, үлгісі, өлшемі, мінез-құлық көлемі ретінде құқықтың қайнар көздері. Бірінші сұрақ бойынша құқық нормасының ұғымы және құрылымын қарастырамыз. Құқық қоғамдағы адамдардың өзара қарым-қатынасын реттеп отыратын, мемлекет белгілеп қорғайтын нормалар мен ережелердің жиынтығы. Құқық мемлекеттің әлеуметтік процестерді басқару қажеттілігінен келіп туындайды. Құқық нормалары әлеуметтік нормалардың бір түрі, яғни қоғамдағы адамдардың тәртіптері туралы. Нормалар қалыптасқаннан кейін әртүрлі нысанда көрінетін болады, яғни жекеленіп өзіне тиісті қызметін жүргізеді. Құқық нормалары міндетті түрде әрбір құқық саласына сәйкес арнайы кодекстерге тұжырымдалады. Мінез-құлық ережелері бұл нағыз реттеуші нормалар. Бұл нормалар құқықтық нормалардың үлкен бөлігін құрайды. Қоғамдық қатынастарға қатысушылардың субъективті құқықтары мен заңды жауапкершіліктерін белгілейді. Негізгі атқарушы, құрушы нормалар бұл норма принциптер, норма дефинициялер. Бұл нормалар құқықтық реттеудің бастамасын қалайды, құқықтық реттеудің бағыттарын анықтайды. Құқық нормаларының мемлекетпен байланысы. Оны мемлекеттік органдар белгілейді және мемлекеттік әсер ету шараларымен қамтамасыз етіледі. Құқықтық норма қоғамдық қатынастарды мемлекеттік реттеуші болып саналады. Мысалы, саяси билікке, басқаруға, әділеттілікке қатысты азаматтың құқықтары мен бостандықтарын қорғау, тағы басқа қатынастарды реттейді. Құқық нормалары заңды және заңсыз мінез-құлықтың құқықтық және құқықтық емес іс-әрекеттің өлшемі ретінде, рұқсат етілген және рұқсат етілмеген адамдардың мінез-құлқының моделі, эталоны, өлшемі және көлем ретінде көрінуі. Сөйтіп, құқық нормасы мемлекет қалыптастырған және бекіткен жалпыға міндетті адамдардың мінез-құлық ережелері. Ол негізгі құқықтық принциптерге сай жүргізіледі және мемлекет күштеу әдістері қажет деп танылған жағдайда қамтамасыз етіледі. Құқық нормасы кімге бағытталса, оны сол орындауға міндетті. Бұл міндеттегі барлық тұлғаға қатынасы және ол біртекті ұқсас көптеген өмірлік жағдайларды реттеуге арналады. Заң нормаларын өз жазбаларының мазмұнына сәйкес бірнеше түрлерге бөлеміз. Реттеуші, қорғаушы, басқарушы, тыйым салушы, міндеттеуші, императивті, диспозитивті. Құқық нормаларының әрекет ету мерзімі оның заңды күшіне анықталады. Оның заңды күшіне ену мерзімі нормативті актіде не болмаса жарияланған кейінгі 10 күннен кейін енуге тиіс. Құқық нормалары өз әрекетін жойғанда, оны алмастырғанда немесе әрекет ету мерзімі біткенде тоқтатылады. Құқық нормаларын нақты тұлғаларға, ұйымдарға, кәсіпорындар мен мекемелерге қатысты қолдана отырып, өмірге енгізуге және тәжірибелік мәнге келтіру, құқық нормаларын іске асыру тетіктерінің көмегімен атқарылады. Бұлар мыналар: сақтану, атқару, пайдалану, қолдану. Оның субъектісі нормативті акті шығаруға арнайы өкілеттігі бар орган немесе лауазымды тұлға. Құқық нормасын қолдану актісі нақты бір жеке немесе заңды тұлғаға бағытталады. Құқық нормаларының топтастырылуы. Құқық реттеу пәні бойынша: қылмыстық құқық нормалары, азаматтық құқық нормалары, заңды күші бойынша заң нормалары және заң негіздегі актілер нормалары, жазбалардың мазмұнының мәні бойынша немесе диспозицияның мәні бойынша, міндеттеуші, тыйым салушы және уәкілетті. Жазба түрлеріне байланысты императивті және диспозитивті. Құқық нормалары қолданылатын субъектілер бойынша жалпы, арнайы, ерекше. Құқық нормаларының уақытқа байланысты әрекет етуі, тұрақты, уақытша және төтенше. Құқық нормаларының кеңістіктегі әрекет ету бойынша жоғарғы билік органдарының актілеріндегі және жергілікті өзі басқару актілеріндегі құқықтық нормалар,
жиынтығы бойынша материалдық және іс жүргізу құқық нормалары болып бөлінеді. Құқық нормасының құрылымы үш бөліктен тұрады: гипотеза, диспозиция және санкция. Гипотеза болжам. Құқық нормалары қолданылатын анықталған жағдай құқықтық нормада көрсетілген мінез-құлық ережелерінің күшіне енетін мезгілі. Гипотезаны үшке бөлеміз: жай гипотеза, күрделі гипотеза, балама гипотеза. Диспозиция мінез-құлық ережелері құқық нормасының негізгі бөлігі. Осы құқық нормасы реттейтін қатынастарға түсушілердің құқықтары мен міндеттерін іске асыруға тиісті мінез-құлық ережелерін белгілейді. Диспозиция үшке бөлінеді: жай диспозиция, бейнеленген диспозиция, сілтеме диспозиция. Санкция, жаза, шара құқық нормасының соңғы бөлігі. Диспозицияда мазмұндалған әрекет не әрекетсіздік үшін немесе мінез-құлық ережесін сақталмағандығы үшін жауапқа тартылу қорытындысы. Санкцияда мемлекет қандай іс-әрекеттерді мінез-құлықты қолдамайтындығын көрсетеді. Санкцияның түрлері: абсолютті, анық, баламалы, салыстырмалы. Құқықтық норманың мұндай құрылысын логикалық құрылым деп атайды. Сөйтіп, құқық нормасы гипотезадан, диспозициядан, санкциядан тұратын мінез-құлық ережелері. Құқық нормалары нормативті құқықтық актілерде көрінеді. Нормативті актілер баптары: мемлекеттік биліктің көріну түрі және құқық нормаларын енгізу құралы. Заң, басқа да нормативті құқықтық актілер нормативтік акт болып саналады. Заң шығарушы мінез-құлық ережелерін баяндау арқылы құқық нормаларының логикалық құрылымының үш элементтік нормативті құқықтық актінің бір бабына енгізеді. Нормативті құқықтық актінің бір бабына бірнеше құқықтық нормалар ендіреді. Құқық нормалары элементтерін бірнеше әртүрлі нормативті баптарда баяндайды. Құқық нормалары элементтерін бір нормативті актінің бірнеше баптарында көрсетеді. Құқық нормалары және нормативті акті баптарының қатынасын баяндау әдісінің үш түрін көрсетуге болады: тікелей әдіс, сілтемелі әдіс, бланкеттік әдіс. Келесі сұрақ: құқық нормасы адамдардың тәртібінің ережесі, үлгісі, өлшемі, мінез-құлық көлемі ретінде. Құқық нормалары әлеуметтік нормалардың бір түрі, яғни қоғамдағы адамдардың тәртіптері туралы. Адам өзінің күнделікті қызмет процесінде өзін қоршаған шындықты біліп түсініп, соның негізінде тәртіп жолын белгілейді. Оған адамның ойында жиналған білім мен тәжірибе үлкен әсер етеді. Құралған тәртіп объективтік және субъективтік факторлардың бірлігін көрсетеді. Ондағы объективті қоғамның даму заңдылығын білгендік жатса, субъективтікте жеке адамдардың не әлеуметтік топтардың сол заңдылыққа деген реакциясы, көзқарасы жатады. Нормалар қалыптасқаннан кейін әртүрлі нысанда көрінетін болады, яғни жекеленіп өзіне тиісті. Ондай бөліну сайын келгенде ол нормалардың ескеруіне әкеліп соғады, яғни сол кездегі шындықтың өзгеруіне не болмаса субъектінің мақсаты мен қызығушылығына байланысты болады. Дегенменде нормалар әдеттегідей барлық жағдайларға байланысты тез арада өзгеріске ұшырай бермейді. Себебі нормалары өте қажетті тәртіптерді ұсынатын ақпарат құралы болып табылады. Ол өзінің адам баласының тәртібін реттейтін жолдың бірі екендігін көрсетеді. Біріншіден, нормаларда болашақ әрекеттің үлгісі болатын бағдарлама бар. Екіншіден, ол қоғам дамуының объективтік заңдарын тануға негізделгендіктен, оның ұйғарымына сүйеніп жекеленген адамдардың не тұтасымен қоғамның мақсаттарын көбірек оптималды варианттармен іске асыруға жетелейді. Құқық нормаларының міндеттілігін әртүрлі ғылыми бағытын өкілдері түсінбейді. Нормативтік мектеп құқық нормаларының міндеттілігін оның өзінің сондай табиғатына байланысты шығарған. Әлеуметтік мектеп нормалардың қалыптасқан қоғамдық қатынастарға сайлығына байланысты. Табиғи құқық мектебі нормалардың жоғарғы адамгершілік бостандығы мен адалдық идеяларына сай келгендігінен көрсетеді. Сонымен құқық нормасы мемлекетпен белгіленген және қамтамасыз етілген жалпыға міндетті формальды
белгіліктегі тәртіп жолы құқыққа қатысушылардың құқығы мен міндеттерін бекітуші. Құқық нормасы тек қана қоғамдық қатынасқа қатысушылардың тәртіп жолын қалыптастырмайды, сол тәртіптің іске асырылу жағдайында көрсетеді және өз жөнінде сақтамағандықтың соңында не боларына көңіл аударады. Соған байланысты әрбір құқық нормасының белгіленген құрылымы болады. Құқық нормаларының құрылысына, нормалардың ішкі құрылымына және оның элементтерінің бір-біріне қарым-қатынасы жатады. Сайтта көрсетілгендей құқық нормаларының құрылымдық элементтеріне гипотеза, диспозиция және санкция жатады. Біз айтып кеткендей, бұл элементтер нормалардың логикалық мазмұнын қалыптастырылады. Оларды формула арқылы көрсетуге болады. Үшінші сұрақ құқықтың қайнар көздері деп аталады. Құқықтың негізі қайнар көздеріне нормативті құқықтық актілер, құқықтық салт дәстүр, сот үлгісі, діни нормалар, келісім, шарт жатады. Сонымен бірге археологиялық қазбалар арқылы табылған құқықтың тарихи ескерткіштері қоғамдағы әлеуметтік, экономикалық базиске негізделген сол дәуірдегі азаматтардың еркін білдіретін іс-әрекетіндегі құқықтық актілерін, заң тәжірибесі, сот шешендік сөздері, заңгерлер шығарылмалары және тағы басқа құқықты тану көздері болып саналады. Құқықтың сыртқы көрінісі мемлекеттің еркін көрсетеді және әлеуметтік экономикалық базиске байланысты азаматтардың еркін бекітеді. Нарықтық экономикаға өтуге байланысты Қазақстанның құқық жүйесінде өзіне тән қалыптасу жолдары мен тәсілдері пайда болды. Құқық халықтың мүддесіне қызмет ете отырып, саяси билікті бекітіп қамтамасыз етеді. Заңдарға демократиялық түр бере отырып, заң органдарында нормативті актілерді дайындап, дамытып отырады. Сондықтан құқықтың қайнар көзі деп мемлекеттен шығатын немесе арнаулы түрде танылған құқық нормаларымен бекітілген заң айтылады. Бұл заң мемлекет тарапынан қорғалып, қамтамасыз етіледі. Ол жалпыға бірдей міндетті бүкіл халықтың тіршілік тынысын білдіретін актілер жүйесі болып танылады. Құқықтың қайнар көздері слайдта нақты көрсетілген. Құқықтың негізгі қайнар көздеріне нормативті құқықтық актілер, құқықтық салт дәстүрлер, сот үлгі істері, діни нормалар, келісім, шарт жатады. Сонымен бірге археологиялық қазбалар арқылы табылған құқықтың тарихи ескерткіштері қоғамдағы әлеуметтік экономикалық базиске негізделген сол дәуірдегі азаматтардың еркін білдіретін іс-әрекеттегі құқықтық актілер, заң тәжірибесі, сот шешендік сөздері, заңгерлер шығармалары және тағы басқа құқықты тану көздері болып саналады. Осы тақырыпты толық меңгеру үшін слайдтың соңында сұрақтар, ұсынылған әдебиеттер тізімі берілген. Назарларыңызға рахмет.